подключился. Қайырлы күн, Жеті-ауданнан қалай естіліп тұр? Естіліп тұр. В каком виде? Ну, это понятно. Восемьдесят три человека. Все замы подключились. Ладно, подключись просто громко.
Құрметті депутаттар, қадірлі әріптестер, әлеуметтік мәдени комитетінің көшпелі отырысын ашық деп жариялаймын. Кворум бар, күн тәртібінде бір ғана мәселе, арнаулы әлеуметтік қызметтерді қарау, жалпы трансформациясын жасау және де осы мәселе бойынша тиісті заңнамалық өзгерістерді енгізу бойынша. Сондықтан осы күн тәртібіндегі сұрақты қарастырамыз. Іс-шараға Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Қабдулұлы Бөлекбаев, еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Қабыкенқызы Жақыпова, денсаулық сақтау вице-министрі Дудник Вячеслав Юрьевич бар ма? Жақсы, отыра беріңіз. Оқу ағарту вице-министрі Еділ Сабырұлы Оспан. Қайда Еділ Сабырұлы? Жақсы. Ғылым және жоғары білім вице-министрі Талғат Ильясұлы Ешенқұлов. Орталық және жергілікті атқарушы органдардың өкілдері, облыстардың жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармалары, ғылым, қоғам өкілдері және тәуелсіз сарапшылар қатысуда. Құрметті әріптестер, біз енді бүгін таңертеңнен бері депутаттармен бірге, Светлана Қабыкенқызымен бірге бірнеше әлеуметтік нысандарды аралап, олардың жай-күйімен танысып, жұмыскерлермен сөйлесіп, тиісті бір жақсы мағлұмат алдық. Сондықтан енді қазіргі отырыста осы және басқа мәселелерде талқылайтын боламыз. Ерекше қажеттіліктері бар адамдарды қолдау қоғам үшін өте маңызды. Өздеріңіз жақсы білесіздер, мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев осы мәселеге ерекше назар аударып, тиісті тапсырмаларды берді. Сондықтан біз өз тарапымыздан тиісті заңнамалық шараларды қабылдау және де жалпы осы жүйені трансформациялау бойынша шараларды қолдануымыз керек. Жаңа өзіміз барып та көріп жатырмыз, біраз проблемалық мәселелер бар. Соның ішінде жалақы мәселесін жаңа ең көп көтерген сұрақтардың бірі. Әсіресе бізде бір мамандық бойынша әртүрлі мекемеде істейтін азаматтар бар. Олар білім саласында істейді, денсаулық саласында істейді, осы әлеуметтік қорғау саласында істейді. Мамандығы бір, қызметі бір, бірақ жалақысы былай қарағанда жер мен көктей. Әрине де бұл мәселені біз шешуіміз керек. Бұның алдында болған қаншама өте бір қиын жағдайлар болды. Осы арнаулы ұйымдарда, мекемелерде, осы Қарағанды облысында да биылғы жылы болған жағдайды жақсы білесіздер. Сондықтан осындай бір келеңсіз жағдайларды болдырмау үшін бізге жүйелі шешімдер керек. Ол туралы да біз бүгін тиісті бір шешім қабылдаймыз деп ойлаймын. Жалпы біздің парламенттің депутаттары осы мәселеге қатты алаңдаушылық білдіріп, тиісті заңнамалық өзгерістерді қабылдауға дайын. Сондықтан қаржыландыру мәселесі бар, басқа да кадрлармен қамтамасыз ету мәселе бар. Осының барлығын біз талқылайтын боламыз. Регламент бойынша, құрметті әріптестер, келесі регламент ұсынылады. Басты баяндамашыға, яғни министрға бізде 20 минутке дейін уақыт береміз. Қалған қосымша баяндама жасайтын әріптестерімізге 7 минутке дейін. Келістік қой солай? Жақсы, қарсылық болмаса, онда регламент бекітілді. Бүгін комитеттің іс-шарасына Қарағанды облысының әкімі Бөлекбаев Ермағанбет Қабдулұлы қатысып отыр. Ермағанбет Қабдулұлы осы іс-шараны өткізуге көмектескені үшін, барлық жағдай жасаған үшін мен сізге алғысымды білдіремін. Сондықтан сөз өзіңізде. Рахмет. Құрметті Асхат Қанатұлы, құрметті Светлана Қабыкенқызы, қадірлі мәжілістің депутаттары, облысымызға қош келдіңіздер. Түске дейін депутаттардың 3 тобы әлеуметтік нысандарда, атап айтқанда арнаулы әлеуметтік қызметтерді көрсету орталықтарында, үй жағдайында әлеуметтік көмек көрсету бөлімшелерінде және 16 орталықтарында болып қайтты. Спасибо, что обратили внимание на вопросы данных учреждений. Конечно, есть над чем работать, в том числе и по вопросам финансирования, укрепления материально-технического оснащения. Есть вопросы, требующие внесения изменений в действующее законодательство, и мы рассчитываем здесь на вашу поддержку. Как уже сейчас Асхат Канатович говорил, во время посещения, наверное, эти вопросы поднимали. Пример, это касается повышения статуса санитаров до гражданских служащих. Стоит обратить внимание на низкий уровень зарплат помощников воспитателей специальных организаций образования. Они, к сожалению, до сих пор не получают оплату за работу с особенными детьми. И таких вопросов очень много.
То, что в нашей компетенции, мы решаем поэтапно. Ежегодно на социальную сферу из областного бюджета выделяется значительная сумма. На текущий год выделено 277 миллиардов тенге, почти 60% всего бюджета. На следующий год мы планируем около 300 миллиардов тенге, или 65%. Асхат Қанатұлы, бүгінгі отырыстың тақырыбы әлеуметтік қызмет көрсету жүйесінің трансформациясы. Біздің облыс жеке секторда тарта отырып, шағын сыйымдылықтарды үйлерде құру бойынша пилоттық жобаға кірді. Онда мүгедек балалар білім беру, медициналық және 16 қызметтерін алады. Мұндай алғашқы үй қазірдің өзінде ашылып жұмыс жасауда. Өз тарапымыздан біз қолдауға және де жұмыс жасауға дайынбыз. Ойлаймын, бүгінгі осы отырыста біраз талқылап, жақсы шешімдерге келеді деп сенемін. Рахмет. Рахмет. Көп рахмет. Құрметті әріптестер, онда бүгінгі күн тәртібіндегі баяндамаларды тыңдауға кірісейік. Бірінші сөз министр Светлана Қабыкенқызы Жақыповаға беріледі. Орныңыздан, Светлана Қабыкенқызы, баяндама жасай беріңіз. Құрметті Асхат Қанатұлы, Ермағанбет Абдулұлы, құрметті мәжіліс депутаттары және де отырысқа қатысушылар, шақырылғандар. Еліміздегі мүгедектігі бар адамдардың құқықтары мен әлеуметтік қорғалуын қамтамасыз ету мәселелерінің өзектілігі айқын. Қазіргі уақытта елде 119 мыңнан астам мүгедектігі бар адамдар тұрады. Бұл халықтың жалпы санының 4%-ын құрайды. Қазақстан мүгедектердің құқықтары туралы конвенцияны ратификациялады және Біріккен ұлттар ұйымының 2030 жылға дейінгі орнықты даму саласындағы күн тәртібіне қосыла отырып, адам құқықтарына негізделген саясатты белсенді іске асыруда. Ағымдағы жылдың маусым айында аталған конвенцияға факультативтік хаттама ратификацияланды. Әлеуметтік қызмет көрсету жүйесін жаңғыртуды көздейтін әлеуметтік кодекс қабылданды. 2025 жылға дейін мүгедек адамдардың құқықтарын қамтамасыз ету және өмір сүру сапасын жақсарту жөніндегі ұлттық жоспар іске асырылуда. Сонымен қатар, ағымдағы жағдай мүгедектігі бар адамдардың өмір сүру сапасын арттыру қажеттілігін көрсетіп отыр. Қойылған міндеттерді іске асыру үшін мемлекеттік органдар сондай-ақ аталған санаттағы азаматтардың мүдделерін білдіретін қоғамдық бірлестіктер тарапынан күш-жігерді шоғырландыру қажет. Мүмкіндігі шектелген азаматтардың өмір сүру сапасының маңыздығы, құрамдас бөліктер табыс, жайлы тұрған үй мен жұмыстың болуы, базалық қызметтердің қолжетімділігі болып табылады. Мемлекет басшысы әділетті Қазақстанның экономикалық бағдары атты Қазақстан халқына жолдауында еліміздің жаңа экономикалық бағытының басты қағидаттары әділдік, инклюзивтік, прагматизм болатын атап өтті. Президент азаматтардың мүддесі мен сұранысы Қазақстанның экономикалық даму стратегиясының өзегі, яғни адамның қажеттілігі әрдайым басты назарда болады. Бұл жұмыс табанды түрде жүргізілуге тиіс деп баса айтты. Основными направлениями, влияющими на качественную жизнедеятельность любого человека, в том числе и лиц с инвалидностью, является экономический рост, выражаемый в обеспечении социальных улучшений и повышении благосостояния, доступность здравоохранению, доступ к высококачественным медицинским услугам – это фундамент здоровья нации. Образование, обеспечение доступности и качества образования, мы считаем, это будет ключевым шагом в пути, наверное, или на пути к инклюзивному обществу. Социальное обеспечение – это гарантирование социальной защиты для всех категорий общества, обязанность любого социального государства. Трудоустройство, создание рабочих мест и поддержка трудоустройства – неотъемлемая часть стратегии экономического развития. Культура, творчество, спорт – это поддержка всех инициатив, которая ведет к разнообразию жизни. Наука, научные исследования и инновации – это залог улучшения качества жизни. За последние десятилетия численность лиц с инвалидностью в Казахстане возросла на 14%. Детей с инвалидностью на 49%. При этом совокупное население страны выросло всего лишь на 15%.
Если мы говорим, вот сегодня находимся в Карагандинской области, вот по Карагандинской области необходимо отметить, что она является одной из лидирующих по доле лиц с инвалидностью. Здесь проживает 56 600 лиц с инвалидностью, из них 34 800 это у нас лица трудоспособного возраста, пенсионного возраста 16 800, несовершеннолетних детей 4 900. Количество лиц с инвалидностью увеличивается медленнее прироста совокупного населения страны, однако детей в 3 раза быстрее, что свидетельствует о необходимости усиления мер, направленных на профилактику инвалидизации детского населения. Следующий слайд. Наблюдается динамика увеличения детей с инвалидностью среди впервые признанных. Их доля за последние 5 лет увеличилась с 22% в 2018 году до 27% в 2022. В целом, наиболее высокая доля первичной инвалидизации населения трудоспособного возраста наблюдается в Улутауской, Карагандинской областях. Население пенсионного возраста, наоборот, идет у нас в Абайской области, в области Абай, Жетсу и в городе Алматы. Среди детей в Астане, Кызылординской, Мангистауской областях почти 3/4 лиц с инвалидностью относятся ко 2-й и 3-й группам инвалидности, что означает, большая часть из них потенциально трудоспособна и может внести весомый вклад в экономическое развитие страны. В разрезе нозологии среди взрослых отмечается рост болезней системы кровообращения, онкологических заболеваний. Я думаю, на эту тему подробнее остановится следующий докладчик. С 1 января текущего года запущена цифровая карта семьи. Анализ положения лиц с инвалидностью в рамках данной платформы показал, что 52% лиц с инвалидностью находятся в благополучном или удовлетворительном состоянии, 33% находятся в неудовлетворительном положении, 20% в кризисном и 5% в экстренной и трудной жизненной ситуации. Доля лиц с инвалидностью с доходами ниже прожиточного минимума составляет 18%, в то время как среди всего населения этот показатель составляет 10%. Данный факт свидетельствует об уязвимости перед экономическими трудностями и необходимости дополнительных усилий для обеспечения их финансовой стабильности. По наличию жилья данные цифровой карты семьи показывают, что 69% семей с лицами с инвалидностью имеют жилье. Вопрос, требующий принятия кардинальных мер, это трудоустройство лиц с инвалидностью. Доля занятых лиц с инвалидностью в трудоспособном возрасте составляет всего 27%. У нас именно в трудоспособном возрасте лица с инвалидностью составляют порядка 420 тысяч человек. И вот из них 27% работают на сегодняшний день. 3/4, это означает, что 3/4 не имеют доступа к трудоустройству, к рынку труда. Это свидетельствует о наличии барьеров, мешающих их полной трудовой интеграции. В разрезе профессий 22% указанной категории неквалифицированные работники, 19% специалисты-профессионалы, 13% специалисты техники, 12% работники сферы услуг и продаж. Эти данные подчеркивают важность внедрения новых механизмов трудоустройства и профессиональной реализации возможностей лиц с инвалидностью. Следующий немаловажный вопрос – уровень оплаты труда. На сегодня средняя заработная плата лица с инвалидностью на 25% ниже среднего уровня в стране и составляет 213 тысяч тенге, в то время как средняя зарплата для всего населения за 2022 год составила 283 тысячи. Следует отметить, что 64% лиц с инвалидностью получают среднемесячную зарплату менее 200 тысяч тенге. Вовлеченность в профессиональное образование среди лиц с инвалидностью в 2 раза ниже, чем у остального населения. Данный факт свидетельствует о необходимости улучшения доступа лиц с инвалидностью к образовательным ресурсам. Это касается как разработки специальных образовательных программ, так и обеспечения доступности инфраструктуры. Мы сегодня посетили технический колледж. Хотела бы выразить огромную благодарность за ту материально-техническую базу, которая сегодня есть в этом колледже, вам, Ермагомед Камбуловна. Если таких заведений у нас будет еще больше, я думаю, что
все права нашей молодежи будут соблюдены, и они будут готовы к рынку труда. Обеспечение безбарьерной среды является одним из ключевых факторов для полноценной интеграции лиц с инвалидностью. Вместе с тем, как показывают результаты мониторинга, пятилетний план адаптации 35 тысяч объектов социальной инфраструктуры на сегодня выполнен всего на 30%. Всего лишь это 10 444 объекта. Большая часть объектов остается недоступной для лиц с инвалидностью. Решение данного вопроса прежде всего ужесточение контроля и персонификация ответственности в транспортной, архитектурно-строительной сферах. В целях социализации лиц с инвалидностью центральные органы государственной власти и местные исполнительные органы, в свою очередь, должны активизировать работу в своих направлениях. Как вы заметили, Ермагомед Кабдулович, средний республиканский показатель идет 34%, Карагандинская область чуть выше среднереспубликанского показателя, поэтому фронт работы очень большой, я думаю, нужно будет подключиться. О мерах социальной поддержки можно отметить, что из республиканского бюджета выделяется порядка 480 миллиардов тенге, и в текущем году до конца года мы должны будем освоить вот общую сумму там 569 миллиардов за год. Но хотелось бы остановиться на вопросах, которые требуют непосредственно, наверное, изменения системы в целом, внесения изменений в законодательство, необходимость пересмотра всей парадигмы от, наверное, социальной защиты до к социальному благополучию. То есть это гарантии, которые сегодня закреплены Конституцией. Поэтому здесь необходимо будет и чтобы научное сообщество, и депутатский корпус, законотворческая ветвь и исполнительная власть, наверное, чтобы двигались в одном направлении, но главное, чтобы мы все знали, куда надо двигаться. И, соответственно, вот сейчас хотели бы вам продемонстрировать вопросы, которые не урегулированы на данный момент. С 14-го слайда сразу начинайте. Актуальные вопросы. Сегодня вот мы посетили медико-социальные учреждения, были проверки Генеральной прокуратуры, и, соответственно, даже сопровождалось это видеокадрами, видеосюжетами. Конечно, были кадры очень страшные, и, соответственно, вот в таких условиях жили дети, лица с инвалидностью и престарелые, поэтому начали выяснять причины. В чем? Отсутствие нормативной правовой базы в организациях, множество нерегламентированных социальных услуг, отсутствие доступа медицинских работников к комплексным медицинским информационным системам, факты в ограничении доступа опекаемых к медицинским услугам в рамках гарантированного объема бесплатной медицинской помощи и обязательного медицинского страхования, рассинхронизация в применении стандартов по штатной численности социальных работников в аналогичных по профилю организации социального обслуживания. Минимальные нормы персонала в отдельных случаях не учитывают особенности оказания отдельных услуг. Это то, что сегодня на встречах поднимали наши коллеги. Существуют различия между фактической и штатной численностью. Соответственно, все вопросы по сопровождению семей, по оказанию специальных социальных услуг, по всем стандартам необходимо будет полностью провести, наверное, трансформацию. Не наверное, а точно провести трансформацию. И в этом министерство сфокусировалось на ключевых направлениях. Первое принятие – это концепции инклюзивной политики Республики Казахстан с целевыми индикаторами. Второе, что вот необходимо изменить в деятельности медико-социальных учреждений, здесь тоже требуется лицензирование для того, чтобы обеспечить исполнение всех стандартов. Требуется консолидация социального бюджета на республиканский уровень для того, чтобы обеспечить, наверное, экстерриториальность и оградить систему социальной защиты от финансирования, наверное, по остаточному принципу. Ну, Караганда – это отдельный вопрос, я имею в виду, что вот
на сегодняшний день вы озвучили, какая сумма выделяется на социальный бюджет, но факт, что в других регионах мы видим совершенно обратное. И для того, чтобы для казахстанцев обеспечить единые стандарты на всей территории Казахстана, обязательно необходимо консолидировать бюджет на уровень республики, ввести тарифообразование и все социальные услуги вывести на рынок услуг. Для того, чтобы не было государственной монополии. На сегодняшний день все закрылись у себя в медико-социальных учреждениях. Они знают гарантированное финансирование. И поэтому возможно, что отдельные социальные работники знают, что зарплата придет в конце месяца. Пусть маленькая, но придет. И качество не обеспечивается за счет этого. А если ввести тарифы, привести частника и обеспечить здоровую конкурентную среду, я думаю, что здесь мы можем полностью все поменять. Примеры есть. Это и система образования, где есть у нас частные сады очень хорошие, и система здравоохранения, где есть частные клиники, которые качественно оказывают услуги. И здесь точно так же необходимо будет, наверное, поработать на полностью внедрение цифровых технологий. Сегодня вот спасибо команде Акимата, которая поддержала инициативу министерства, также медико-социальных учреждений, которые приняли участие. Мы вот буквально в авральном режиме постарались оцифровать основные бизнес-процессы медико-социальных учреждений. И думаю, что мы сейчас продемонстрируем, покажем, когда руководство области может принимать решения на основании данных из первоисточников. То есть это не отчеты на бумагах, не со слов, а именно вот общая картина, когда может быть выведена на уровень одной кнопки, и дашборды позволяют видеть, где зоны риска, где необходимо принимать решения. Поэтому я хотела бы попросить коллег подключить информационную систему, которая сегодня действует уже во всех медико-социальных учреждениях области. 10 объектов, которые сейчас уже, в принципе, используют. Что дает информационная система? Первое. Доступ к медицинской карте опекаемого для всех врачей. Сегодня этого не было. Это нужно было идти ножками в поликлинику, записываться, вести опекаемого вместе с собой, чтобы сделать это назначение или получить информацию о том, какие противопоказания у него есть по здоровью. То есть эти вопросы мы сняли. Материально-техническая база для того, чтобы можно было вести автоматический мониторинг, для того, чтобы реагировать на устаревшее оборудование, на капитальные ремонты, на финансирование элементарных, скажем, приобретений по оборудованию и по мягкому инвентарю. 1С бухгалтерия полностью подключена, которая дает возможность вам вести мониторинг обеспеченности лекарственными препаратами, изделиями медицинского назначения. То есть, чтобы все права лиц с инвалидностью, которые находятся в медико-социальном учреждении, обеспечивались уже запасами. И введение этих запасов для того, чтобы вы были убеждены, что со склада до вашего опекаемого эти лекарства или какие-либо материальные ценности дошли без каких-то коррупционных правонарушений. То есть это все обеспечивает прозрачность. Плюс мы завели всю информацию о кадровом, качественном составе. Вы сейчас можете посмотреть, сколько у нас работает врачей, сколько из них они работают по своим направлениям, психологов, логопедов, невропатологов, психиатров. Вы можете увидеть непосредственно, какой дефицит кадров существует, в какой сфере, где вам нужно будет помочь, какому медико-социальному учреждению. Социальные работники, их компетенции, навыки, то же самое. То есть сколько они работают, как они работают, какая у них нагрузка, как выплачивается заработная плата, не идут ли злоупотребления, скажем, за расширение зоны обслуживания и так далее, что
полностью эти вещи можно будет контролировать и принимать решения. Когда эта система одобрится и, соответственно, мы внесем изменения, я думаю, что депутатский корпус поддержит именно трансформацию деятельности медико-социальных учреждений и трансформацию системы финансирования. Соответственно, если будут приняты уже законодательные акты, то можно будет ее уже масштабировать на всю страну, данный пилотный проект, и принимать решения. Спасибо за внимание. Готова ответить на вопросы. Рахмет, жақсы, Светлана Қабыкенқызы. Жаңа айтып отырсыз ғой, негізі лицензиялау мәселесі шын мәнінде бұл уақыт келген сияқты, өйткені арнаулы мемлекеттік осындай мекемелерде болған жан түршігерлік оқиғалар шын мәнінде жедел, батыл, бір жаңа қадамдарды талап етеді. Сондықтан оларды міндетті түрде лицензиялау мәселесін шын мәнінде бір жақсы ұсыныс ретінде көреміз. Екіншіден, жаңа айтып отырсыз ғой, нарыққа берейік деп. Бірақ бұл жерде біз, менің ойымша, мынау балапан бағдарламасын енгізу кезінде болған тәжірибені ескеруіміз керек. Онда не болды бізде? Оның жақсы жақтары да болды, негативті жақтары да болды. Соның ішінде балапан бағдарламасы бойынша өте кішкентай санитарлық нормаларға сәйкес келмейтін, жаңа подвалдарда, кішкентай бір үйлерде, соларда да балабақшаларды ашып кетті. Ол бір. Екіншіден, қызмет көрсетілмесе де сол қызметтерге қаражат төленгенде жағдайлар аз емес. Басқа да мәселелер бар. Міне, егер шын мәнінде мемлекеттік жекеменшік әріптестік болатын болса, міне осы рисктерді біз міндетті түрде ескеруіміз керек. Өйткені бұл мәселелер шын мәнінде өте қиын. Және тағы да бір маңызды мәселе, біз көріп отырмыз. Осы Қарағанды қаласындағы мекемеде бізде балалар қайтыс болған жағдай болды ғой. Ол негізі тек қана осы Қарағанды облысында емес, басқа да облыстарда осындай жағдайлар өте көп, бірақ осындай мекемелерді тексеру құқығы жоқ. Яғни бұл жабық мекемелер болғаннан кейін барып тексерем десең, оны алдын ала бір жыл бұрын оларға айтып қоюың керек. Одан кейін тексеретін бір тиісті парақ бар, сол парақтан не оңға, не солға 1 сантиметрді жылжи алмайсың. Сондықтан әрине де бұл тексеріс былай қарағанда формал түрде болады. Сондықтан мүмкін осындай мекемелер тексеруге, тиісті мекемелерге шұғыл тексеру құқығын беру керек шығар. Жаңа сіз дұрыс айтып жатсыз, негізі жәрдемақы мөлшерде де өте төмен қазіргі уақытта. Жалпы мүгедектігі бар азаматтардың орташа жәрдемақысы биылғы жылдың өзінде бір 74-76 мың орташа алғанда. Бұл өте төмен. Енді біз ең минималды жалақыны қазір 85 мың деп отырсақ, өздеріңіз санап көріңіздер, 74-76 мың теңге деген оны қалай өмір сүруге болады? Солай ғой. Ал енді бірінші топтағы мүгедектердің жәрдемақысы да өте төмен. Ол сол 90 мыңның төңірегінде. Онда да көтермесе болмайды. Өйткені жарайды, екінші топ, үшінші топқа біз жұмыс істеуге болады, бір тиісті бір мүмкіндіктер бар деп айтатын болсақ, квота болады деген сияқты сол мәселелерді айтатын болсақ, ал бірінші топтың мүгедектері, олар қолы жоқ, аяғы жоқ, бір өте қиын жағдайда, оларға тиісті бір дәрі-дәрмектер керек, қосымша көмек керек. Әрине, мынау жәрдемақы мәселесі өте бір сондай күрделі мәселенің бірі болып тұр. Кадр даярлау мәселесі де өте күрделі. Сондықтан біз университеттердің бүгін басшыларын, өкілдерінде де осында қатысып отырмыз. Протезистер керек бізге, әлеуметтік педагогтер, әлеуметтік қызметкерлер керек. Осының барлығын біз қазір талқылайтын боламыз. Құрметті әріптестер, министрге сұрақтарыңыз болса қазір қойып алыңыздар, болмаса онда біз басқа баяндамашыларды тыңдап, одан кейін қайтып келеміз. Тыңдап аламыз ба? Жақсы, онда тыңдап алайық деген ұсыныстар бар. Олай болатын болса, құрметті әріптестер, келесі сөз Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің әлеуметтік мәдени даму комитетінің мүшесі депутат Серіков Тансәуле Ғабдуманапұлына беріледі. Рахмет, Асхат Қанатұлы, Ермағамбет Ғабдуллаұлы. Бүгінгі баяндама жалпы Қазақстан бойынша мүгедектігі бар жандарға қамқорлық көрсететін ұйымдар, балалар мен қарттар үйі, интернаттар және осы санаттағы азаматтарға көмек көрсетіп қамқорлығына алған мекемелер жайлы айтпақпын. Атқарылып жатқан жұмыстар айтарлықтай бар. Дегенмен әлі де толыққанды жасалмай жатқан шаруалар, бақылауды талап ететін, тіпті тексеруді қажет ететін мекемелер де бар. Бұл сөзіме себеп мүгедек балалардың улану жағдайы.
мүгедек қарттарға мекеме жұмыскерлері тарапынан қорлық, зорлық көрсетілген фактілері. Мүгедек баланы күтушісі қорлап өлтірген фактісі. Мүгедек балаларды санаторийға апарамын деп баняның ішіне апарып тығып қойған 24 күн ұстаған фактілері себеп. Бұл фактілерді біз айтуымыз керек. Ел құлағы елу дейді. Бұл айтылған мәселелер айтылып сол қалпында жабулы қазан жабулы күйінде қалмауы керек. Болашақта бұндай олқылықтарды болмаға тырысуымыз керек. Президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев өзінің жолдауында мүгедектігі бар тұлғаларға барынша жан-жақты қолдау көрсетуіміз керек деп әр жолдауында айтып өтеді. Мүгедектігі бар жандардың жұмыспен қамту мәселесі қандай деңгейде? Елімізде 700 мыңнан астам мүгедектігі бар тұлғалар бар. Соның 62% еңбекке қабілетті жастар. Осы ең құрғанда Қазақстанда осы азаматтардың 1%-ін жұмысқа тұрғызу мәселесін қарастыратын болсақ, онда көптеген жеңілдіктер болатын еді. Жақында болған мәжіліс жалпы отырысында депутаттық сауалында мүгедектігі бар тұлғаларға автомобиль алу үшін жеңілдік несиелерін қарастыру мәселесін көтерген едім. Оған себеп болған облыс орталықтарында, қала орталықтарында егер біз инватаксимен қамтамасыз ету жұмыстарын едәуір біраз жүргізсек, ауылдық жерлерде, аудан орталықтарында бұл жұмыс мүлдем қарастырылмаған. Мысалы, бүгінде де біз объектілерге барып жүргенде ата-аналар Қарқаралы, Шет ауданы, Нұра ауданынан балаларын алып кеп, осы Қарағанды қаласына сауықтыруын жүргізіп жатыр. Аутизм орталықтарына апарып жатыр. Ал енді біз аудан орталықтарына, ауыл орталықтарына баратын болсақ, сауықтыру орталық түгіл, тұрмақ реабилитация орталықтары, бассейн орталықтары мүлдем жоқ. Осы шаруаны біз қай жолмен шешеміз? Көбіне осы санаттағы жандарға бір жақты ғана қарап, тиісті көмек беріледі деп есептеймізде, тұрақты түрде керек дүниелер бар екенін ұмытамыз. Оның ішінде медицина, әлеуметтік көмек, барлық ең бірінші керек көмек ол адами тұрғыдағы қамқорлық. Қандай қамқорлық жасасақ та адамгершілік тұрғыда жасауымыз тиіс. Мүгедектігі бар балалар жайлы айтар болсам, олар өздерін толық сезіну мүмкіндігін айырылмауы керек. Олардың жағдайлары сау балалармен бірдей болу керек. Мүгедектігі бар балалардың қоғамға толық бейімделуінің бір мүмкіндігі ол сауықтандыру, спортпен айналысу. Аудандық, ауылдық орталықтарда сауықтыру бассейн мүлдем жоқ. Кез келген бала, оның ішінде мүгедектігі бар балалар көп нәрсені түсініп үйренуі керек. Ол үшін мектеп ішінде оларға деген ұстаздарға да талап күшеюі керек. Бүгінгі отырысымызда да, оның алдында да айтып жатырмыз, көмекшілердің жәрдемақысы, еңбек ақысы өте төмен деп. Бірақ адамгершілікті, қамқорлықты ешкім жоққа шығармау керек қой. Сол себептен біз бір жақты қарамай, өзіміздің тарапымыздан да көмегімізді аямауымыз керек деп есептейміз. Сонымен қатар, мүгедектігі бар балалар болашақта мектеп қабырғасынан ғана тәмамдамай, жоғарғы оқу орнымен де білім алуы керек. Жоғарғы білім және ғылым министрлігі әр мектеп, әр университетті мүгедектігі бар тұлғаларға бейімдеуіміз керек. Олардың білім алу бағдарламасы бейімделіп, кез келген мүгедектігі бар тұлға Қазақстанның тең қоғамды адамның бірі болып айналуымыз керек. Атқарылып жатқан жұмыс көп, бірақ біз бұнымен шектеліп қалмауымыз керек. Біз әр нәрсеге тиянақты қарауымыз керек. Орысша айтқанда точечный подход к каждому мероприятию дейді. Сондықтан да ауылдық жерлерде 300 мыңнан астам мүгедектігі бар тұлғалар тұрады. Олардың жағдайы қандай? Біз тек қана қала, облыс орталықтарымен шектеліп қалмай, сол жұмыста да қарастыруымыз керек. Президентіміз өз жолдауында айтқандай, өзінің тапсырмасында айтқандай, әр мемлекеттік ұйымда, әр квази мемлекеттік ұйымдарда ұлттық
компанияларда кем дегенде 1% жұмыспен қамту квотасы болу керек деп айтқан болатын. Сол қаншалықты орындалып жатыр? Біз соны қарастыруымыз керек. Әр Қазақстанның азаматы өзінің адами тұрғыда жауапкершілігін мойнына алып, мүгедектігі бар тұлғаларға қамқорлық жасап, Қазақстанның тең қоғамда азаматын қалыптастыруға атсалысатын болса, біз көптеген шаруаны шешеміз деген ойдамын. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, рахмет Тансүлбек Абдуманапұлы. Келесі сөз кезегі оқу ағарту вице-министрі Оспан Еділ Сабырұлы. Бізде Еділ Сабырұлы, проблема неде? Бізде білім беру саласында, денсаулық сақтау саласында, әлеуметтік қорғау саласында біраз мекемелер бар, бірақ осы мекемелердің бір-бірімен тығыз қарым-қатынасы, ақпараттық жүйелерінің интеграциясы және де осы жұмыстардың жаңағындай қайталануы болмау мәселесі, басқа да мәселелерге жауап беріп кетсеңіз. Құрметті Асхат Қанатұлы, құрметті Ермағанбет Қабдулұлы, депутаттар, отырысқа қатысушылар. Бүгінгі таңда елімізде ерекше білім беруді қажет ететін 18 жасқа дейінгі 188 мың бала бар. Оның 55 мыңы мектепке дейінгі және 133 мыңы мектеп жасындағы балалар. Бұның ішінде атап өтуіміз керек, мүгедектігі бар балалардың саны 103 мың. 21 жылы қабылданған инклюзивті білім беру мәселелер жөнінде заң аясында ерекше білім беруді қажет ететін балалар үшін оқу бағдарламаларының икемділігін қамтамасыз ету, сондай-ақ осындай балаларға білім беру ұйымдарында арнайы жағдай жасау талаптары енгізілді. ПМПК ашу нормасы 60 мыңнан 50 мың балаға өзгертілді. Нәтижесінде олардың желісі 3 жыл ішінде 21-лікке ұлғайды. ПМПК қызметі диагноз қоятын медициналық модельден ерекше білім беру қажеттілігін бағалайтын педагогикалық модельге қайта форматталды. Медициналық санитарлық алғашқы көмекпен ПМПК арасында балалар скринингінің қорытындысы бойынша деректер алмасуға мүмкіндік беретін денсаулық сақтау министрлігімен бірлескен бұйрық әзірленді. Асхат Қанатұлы, бұл өзіңіз көтеріп отырған мәселенің бір шешімі, яғни бұл дамуында проблемалары бар балаларды ерте анықтауға және оларға уақытылы қолдау көрсетуге мүмкіндік береді. Педагогикалық, психологиялық түзету кабинеттер саны 15 бірлікке өсті. ППТК-лар мен республикадағы 13 оңартылу орталығының функциялары алғаш рет баланы дамуын бағалау міндетімен толықтырды. Сондай-ақ 2022 жылы арнайы білім беру ұйымдарында жаңа түрі аутизм орталықтары қосылды. Қазір осындай 10 мемлекеттік орталық және мектептерде 640 инклюзия кабинеттері бар. Мектептердің үлгілік шарттарына педагог ассистент лауазымы енгізілді. Арнайы психологиялық педагогикалық қолдауға мемлекеттік тапсырысты орнату тәсілі іске қосылды. Бұл арнайы ұйымдар желісін кеңейтумен қатар балаларға уақытылы түзету көмегін көрсетуге мүмкіндігін кеңейтіп отыр. Елімізде 130-дан аста жеке түзету орталықтары ашылғанын ескерсек, жергілікті әкімдіктер осы орталықтарға жан басына қаржыландыру тәртібімен тапсырысты орналастыруға қол жеткізіп отыр. Қол жеткізілген жетістіктерге қарамастан нақты шараларды қабылдау талап ететін мәселелер де жетерлік. Мәселен, арнайы көмекке мұқтаж 24 мыңнан астам балалар елімізде кезекте тұр. Сондай-ақ КППК-лар мен ППТК-лардың көпшілігі бейімделген үй-жайларда орналасқан арнайы білім беру ұйымдарын жарықтандыру нормасы 40% ғана құрайды. Арнайы педагогтар мен инклюзивті практика мамандары жетіспейді. Балабақша мен мектеп колледж арасында инклюзивті білім беру жүйелігі, үздіксіздігі, сабақтастығы жеткіліксіз. Колледждерде ерекше білім беру қажеттілігі бар балаларды сүйемелдейтін кураторларға үстемақы төлеу туралы мәселе жаңа кездесуде көтерілді. Бұл мәселені біз қарастыратын боламыз. Аталған проблемаларды және басқа да мәселелерді жүйелі шешу мақсатында министрлік келесі бағыттарды іске асыруды жоспарлап отыр. Бірінші, министрлікте білім берудің 3 деңгейінде қамтитын арнайы және инклюзивті білім беру департаменті құрылады. Оған 10 бірлік берілгелі отырмыз. Екінші, ерекше білім беруді қажет ететін барлық балаларды қажетті қолдаумен қамтамасыз ету үшін бір баланы қабылдауға кететін уақытты ескере отырып, ПМПК-ны ашу нормаларын кезең-кезеңмен ұлғайту жоспарлануда.
арнайы психологиялық педагогикалық қолдаумен қамтуды арттыру үшін 2025 жылға дейін 34 ПМПК, 26 ППТК, 27 жылға дейін 200 инклюзияны қолдау кабинеттері ашылады. Сондай-ақ кезектілікті еңсеру мақсатында арнайы ұйымдар штаттарын мамандармен кеңейту қарастырылуда. ПМПК функционалына білім беру қажеттіліктерін бағалаумен қатар, ерекше білім беруді қажет ететін баланы даму барысына мониторинг жүргізу, енгізу ұсынылады. Ведомствоаралық деректер жүйесін қамтамасыз ету мақсатында жаңа өзім айтқандай медициналық санитарлық алғашқы көмек және ПМПК жүргізетін ерте анықтау мәліметтерін ұлттық білім беру деректер қор базасына жинақтау бойынша жұмыстар басталды. Бұл балалардың білім беру маршрутына мониторинг жүргізуге мүмкіндік береді. Слайдта қысқаша осы туралы көрсетіп отырмыз. Осылайша түзету қызметінің отбасы, балабақша, мектеп, колледж тізбегімен үздіксіз жалғасуын қамтамасыз ету механизмі қалыптастырылатын болады. Бұл ретте балабақшалар мен мектептер жанындағы инклюзияны қолдау кабинеттері балаларды ерте дамыту жөніндегі бағдарламаны іске асырумен шұғылданады. Төртінші, ерте қолға алу және отбасыларды қолдау мақсатында ППТК ерте қолдауды және түзету ресурс орталықтарына айналуы тиіс, ал оңалту орталықтары мүмкіндігі шектеулі балаларға кешенді көмек көрсету қызметін атқаратын болады. Мүмкіндігі шектеулі балаларды үздіксіз және арнайы қолдау үшін арнайы мектептерді олардың мүмкіндігін ескере отырып, балабақша, мектеп, колледж кешендеріне трансформациялау ұсынылып отыр. Бұл балаларды уақытылы арнайы біліммен қамтуға және арнайы мектептер базасында мамандық алып шығуына мүмкіндік береді. Осы балалардың техникалық және кәсіптік білім алу мүмкіндігін кеңейту үшін колледждерде балалардың ерекшелігіне сай мамандықтар енгізілетін болады. Осы орайда 2016 жылдан бастап Қарағанды облысы инклюзивті балабақша, мектеп, колледж пилоттық жобасын енгізгенін атап өтуіміз қажет. Асхат Қанатұлы, ол пилоттық жобаның нәтижесін бүгін өз көзімізбен көрдік. Балабақша, біз барған арнайы мектеп өзінің жаңағы оқушыларын балабақшадан алып отыр. Сондай-ақ сол арнайы мектеп өзінің түлектерін колледжге беріп, осындай арнайы қажеттілікті қажет ететін балалардың өмірден өз жолын табуына қызмет жасап отыр. Мұндай тәжірибені зерттеуге және республикада таратуға лайық. Алтыншы, арнайы педагогтар мен инклюзивті практика мамандардың жетіспейтіндігі туралы мәселені жоғарыда айттық. Бұл мәселені шешу үшін арнайы педагогтардың мамандануын кеңейту қажет және оларды қайта дарлау курстарынан ашу мәселесі пысықталуда. Бұл мәселені бүгін кездесуде колледж мамандары көтерді. Бұл мәселені осы алдағы жылдың бюджеті аясында қарастыруға тырысамыз. Балалардың қажеттіліктерін бағалау сапасын көтеру мақсатында мамандарға терең саралау диагностикасы бойынша біліктілігін арттыру курстары өтетін болады. Колледждерде педагог ассистенттер дайындау, сондай-ақ жүріп тұруы қиын балалар үшін мектептерде балаларды сүйемелдеу бойынша мектептерге арнайы штат енгізу жоспарлануда. Осы аталған бағыттарды іске асыру білім туралы заңға және кемтар балаларды әлеуметтік және медициналық педагогикалық түзету арқылы қолдау туралы заңдарға бірқатар өзгерістер енгізуді қажет етеді. Депутаттық корпустан осы айтылған бастамаларды қолдауды сұраймыз. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, рахмет. Негізі енді сұрақтар көп қой, қазір депутаттар ол сұрақтарды қояды деп ойлаймын. Жаңа айтқандай басты мәселе ол осы балаларды оңалтумен медицина, әлеуметтік қорғау саласы, білім саласы айналысады, бірақ өкінішке орай бірізділік және бір-бірімен қатынас, бір-бірін толықтыру мәселесі өте күрделі. Бұған қоса бізде балалардың ауытқулары балабақшаға келгенде, әлі мектепке келгенде, кейбір балалар тіпті балабақшаға бармайды, барып үлгермейді, сосын 6-ға келгенде бір дегенде бірінші сыныпқа барады. Сонда ғана біздің мұғалімдеріміз мына балада аутистік бір аурулардың сипаттары бар деп сонда ғана біледі. Яғни бізде туғаннан бастап бала сонда 6 жасқа дейін бізде медициналық ұйымдарда қаралады, бірақ сонда 6 жасқа дейін сол баланың аутистік бір сипаттары бар екенін ешкім білмейді. Міне үлкен мәселе сол. Ал бірақ ол бала 3-ке келгенде, әлде 6-ға келгенде аутизм проблемасын шешу өте қиын болады, оларды оңалту өте қиын болады. Я вот в преддверии того, что хочу предоставить слово вице-министру Министерства здравоохранения Вячеславу Юрьевичу, как раз хочу, Вячеслав Юрьевич, чтобы вы в своем докладе осветили эти вопросы. Ну, во-первых, вот сейчас мы были в МСУ, очень
большое количество детей, и в докладе Светланы Кабыкеновны тоже прозвучало, что количество детей с инвалидностью или с определенными нарушениями, ну, судя по статистике, увеличивается, растет. И растет достаточно сильно. То же самое мы можем говорить и про расстройство аутистического спектра, там вообще не по геометрической, может быть, даже по экспоненте идет рост. Ну, о причинах можно много спорить. Но при этом главный вопрос – выявляемость. Мы вовремя их не выявляем. Вот в МСУ мы видели детей. И в том числе мы не выявляем, например, по раз до того, как ребенок придет в 1 класс, если он не ходил в детский сад. У нас есть кабинеты здорового ребенка, есть патронаж, есть там огромное количество служб. Но почему так происходит, что мы должны делать и что вы планируете сделать для того, чтобы это не было раз? Второй вопрос. Многие беременные женщины, они своевременно не становятся на учет. Это проблема, которая общеизвестна. До этого были различного рода идеи относительно того, как бы данную категорию граждан, скажем так, стимулировать, чтобы они раньше вставали на учет для того, чтобы выявлять определенные отклонения, сразу, значит, если есть необходимость какие-то медицинские вмешательства делать, обеспечивать лекарствами и так далее. Вот, если здесь какие-то ваши идеи, ну и может быть необходимо, чтобы каждый ребенок знал условно какие-то признаки, что у ребенка есть какие-то отклонения, условно, ну, чтобы это было понятно и известно каждому, вот, что делает министерство в этом направлении. Самоотчет нам не нужен, информация, в принципе, она понятная, сейчас коллеги выступили, статистика имеется. Хотелось бы, чтобы вы рассказали о проблемах и о путях решения, что нужно нам сделать, как синхронизировать работу наших нескольких, значит, государственных структур, и вообще, чтобы они взаимодополняли, и в том числе решить вот те проблемы, о которых я сейчас выше высказался. Пожалуйста, Вячеслав Юрьевич. Уважаемый Аскар Канатович, құрметті әріптестер, Кодексом о здоровье народа и системе здравоохранения граждан гарантирует равный доступ к медицинской помощи и защите от любых форм дискриминации, связанных с заболеванием и состоянием. Граждане нашей страны имеют право на получение медицинской помощи в рамках гарантированного объема бесплатной медицинской помощи в системе обязательного медицинского страхования, обеспечения лекарствами, медицинскими изделиями, свободный выбор врача и медицинских организаций. Социально уязвимой категории населения медицинская помощь полностью предоставляется как в гарантированном объеме, так и по системе ОСМС. В том числе лицам с инвалидностью ОСМС оплачивается за счет государства. Далее, лица с инвалидностью имеют право на первоочередное обслуживание в организациях здравоохранения. То есть в поликлинике инвалиды должны приниматься без очереди. Реализуются скрининговые программы, и вот это то, что вы сейчас поставили вопрос перед нами. Скрининговая программа, что такое скрининг? Это обследование. Этих скрининговых программ у нас несколько. Они направлены на профилактический осмотр взрослого и детского населения, на раннее выявление заболеваний, проведение факторов риска, в том числе инвалидности. Если мы диагноз ставим рано, мы вовремя назначаем лечение, объясняем пациенту, значит, риск развития данной патологии, и, значит, в дальнейшем мы избегаем или инвалидизацию, или осложнение этого заболевания, или процесс инвалидизации наступает гораздо позже. Проводятся скрининги новорожденных и детей раннего возраста на выявление наследственных, на что проводится? На выявление наследственных заболеваний и обменных заболеваний, патологии слуха, отклонение психофизического развития, ретинопатия недоношенных. Это вот очень важные блоки. Охват неонатальным скринингом, неонатальный – это скрининг новорожденных, составляет у нас 92%. Если в прошлом году у нас родилось 404 тысячи детей, а в 2021 году было 440 детей, вот 92% скрининг – это практически очень большой объем. Дальше, проверяем у новорожденных аудиологию, это слух 78%, причем проверяется он несколько раз по мере взросления ребенка. Кроме этого, проводится на психические заболевания психофизический скрининг, он составляет 95% охват от всех детей. И очень важный офтальмологический скрининг, 99%, проводится у недоношенных детей, но я чуть ниже об этом скажу. В цифрах как это выглядит. Смотрите, неонатальный скрининг 370 тысяч детей. Что мы выявили? Мы выявили фенилкетонурию,
В прошлом году это было выявлено 29 человек. Врожденный гипотиреоз – это нарушение функции щитовидной железы, 71. Этим детям вовремя назначено лечение, родителям провели беседы, и эти дети в дальнейшем станут здоровыми, полноценными гражданами нашей страны. Увеличение охвата аудиологического скрининга – это очень важно, значит, потому что оценить в обычной жизни родителей ребенка, что он плохо слышит, трудно сказать. Они могут подумать, что это ребенок заторможен и так далее. Вот проведение в поликлинике по месту жительства этого скрининга очень важно. Что мы выявили в прошлом году? Смотрите, с тугоукостью выявили, значит, второй степени, первой и второй степени выявили 320 детей. А вот с более тяжелой степенью, третьей, четвертой степени, выявили 258 детей. Значит, 258 детей, 3-4 степени, они сразу идут на инвалидность, и Министерство труда и соцзащиты обеспечивает их, значит, слуховыми протезами. Мало того, первая и вторая степень тоже ими занимаются врачи-офтальмологи, сурдологи, но тем не менее, значит, родители и учителя об этом знают, и мы можем применять соответствующие меры. Дальше блок – это охват скринингом психофизическим, очень важный блок. Развитие идет 95%. Значит, в прошлом году мы охватили 1 600 000 детей этим скринингом. А я хочу напомнить цифры: в нашей стране детей 6,5 миллионов. Выявлены при этом нарушения психофизического развития у 1,6%, это составило 26 тысяч детей. Далее мы совместно с Министерством просвещения по этим детям очень активно работаем в комиссиях и принимаем решения об особенностях образования и так далее. То, что вы спросили по аутистам, по детей с этим нарушением, значит, да, таких детей у нас становится больше. За последний год их возросло в несколько раз. На сегодняшний день с аутизмом у нас на учете стоит порядка где-то около 6,5-7 тысяч пациентов. Но, значит, к сожалению, на сегодняшний день препаратов каких-то, чтобы можно выучить эту болезнь и вылечить, нет. Там в основном идет образовательная деятельность. Этих детей обучают жить в социуме, этих детей обучают навыкам самообслуживания, этих детей учат базовым знаниям какой-то профориентации, профнавыкам. Далее, скрининг по ретинопатии недоношенных. Это очень важная и очень, скажем так, интересная нозология, и я расскажу, как в нашей республике врачи борются с этой нозологией. Смотрите, мы, значит, на протяжении последних десятилетий, раньше, значит, плод считался с 1000 грамм, сегодня доношенный плод считается 500 грамм. Так вот, у недоношенных есть патология, когда их сетчатка не работает правильно. И, значит, если вовремя не диагностировать эту патологию, то это приводит к дальнейшем слепоте. Это слепые люди. И понятно, что государство тратит большие деньги на то, чтобы, значит, обеспечивать людей, значит, имеющих проблемы со зрением, через инвалидность, через специальные, значит, фонды и так далее. Теперь смотрите. Скрининг при ретинопатии новорожденных. В прошлом году мы провели почти 9 тысяч диагностических исследований, и у 1449 детей, это 16% недоношенных, мы выявили эту патологию. Что мы делаем? Мы делаем операцию тут же в родильном доме, в перинатальном центре. Офтальмолог, специальный аппарат есть, даем легкий наркоз, и лазером происходит пристреливание сетчатки глаза. Операция небольшая, там идет 15, 20, 30 минут, и все. В 98% идет эффективность. Вот в этом году мы уже сделали 580 таких операций. То есть 580 потенциальных инвалидов со зрением мы, в принципе, избежали. Я хочу сказать, что благодаря фонду «Казахстан-Халкана» они пошли нам навстречу, когда мы рассказали эту проблему. По заявке Управления здравоохранения области были выделены деньги, и было обеспечено диагностическое оборудование, и было выдано операционное оборудование для лечения таких больных. Вот яркий пример работы Министерства здравоохранения, Министерства соцзащиты и фонда «Казахстан-Халкана». Далее, для дальнейшей коррекции и поддержки вот, по результатам психофизического скрининга 12 тысяч детей направляется на психо-медико-педагогическую комиссию. Я об этом уже сказал, мы с Министерством просвещения очень активно работаем. Для улучшения качества выявления пороков развития в период беременности это создано 20 центров охраны плода, в которых проводятся УЗИ и биохимические и скрининговые исследования на генетику. Это тот вопрос, который, значит, Асхат Канатович поставил сейчас вот передо мной. Что в этих центрах делается?
Женщина в положении, она приходит, она обследуется. Я хочу сказать, что на сегодняшний день мы берем на ранний учет женщин где-то в порядке 90-92%. Цифра довольно-таки хорошая. Все-таки женщины относятся к своей репродуктивной функции очень ответственно. Если раньше мы брали на учет на 12-й недель беременности, это считалось хороший показатель. Почему? Потому что аборт можно сделать до 14 недель, а дальше уже идет, значит, уже не аборт запрещенный после этого. То на сегодняшний день мы считаем ранняя явка – это 10 недель. Это очень хороший показатель. Почему? Потому что у врача и у мамы есть возможность провести скрининг, и если есть какая-то патология, есть время для того, чтобы можно было принять решение. Ну вот посмотрите, какие решения. Смотрите. При исследовании, если мы проводим генетические исследования, если есть подтверждение, что ребенок родится с болезнью Дауна, маме это операция, генетическая операция, маме ставится в известность данной ситуации, и они с отцом принимают решение о том, чтобы можно прервать беременность. Но некоторые мамы принимают решение, не часто, но принимают решение, что, в общем-то, все-таки будем рожать. Это их право, и, значит, медики в этой ситуации поддерживают, ну не поддерживают, а принимают решение мамы. Вот. Далее, очень важный момент. Проводится УЗИ-скрининг плода. На сегодняшний день есть возможность УЗИ-скрининга очень серьезная. Но вот смотрите, современные аппараты, они делятся на несколько уровней. Это, например, уровень УЗИ экспертного класса. Вы представляете? У 20-недельного зародыша УЗИ-аппарат может поставить патология слезного канала глаза. Слезный канал у нас у взрослого размером где-то 2-3 мм. Слеза стекает в нос. Представляете, вот такой диагноз может поставить. И мы видим на этих УЗИ-аппаратах врожденную патологию. Это очень важная причина. Врожденная патология является одной из причин смерти, и она является на втором месте причиной инвалидизации детей. Смотрите, первая причина – это неврологическое поручение, детский церебральный положить типа. Второй – врожденные патологии. И третья причина – это генетические нарушения, которые я вот сказал, как болезнь Дауна. Теперь смотрите, если такой диагноз ставится, и врач вместе с неонатологом оценивает, будет ли эта патология жизнеспособна для этого ребенка или нет. Если эта патология не жизнеспособная, то мама ставится в известность, и они с папой принимают решение. Если они принимают решение, что мы хотим прервать эту беременность и попытаться в следующий раз родить здорового ребенка, то врачи идут навстречу и прерывают эту беременность. Так вот, по генетическим данным по УЗИ в прошлом году, значит, смотрите, было выявлено 3500 врожденных пороков, и по медицинским показаниям прервано 1340 беременности. То есть это потенциально 3340 людей, которые могли иметь инвалидность. Теперь по другим 2000, которые рождаются с врожденной патологией. Их три функции, три вида врожденной патологии. Первая патология – это патология центральной нервной системы. Вторая патология – это врожденная патология сердца. И третья патология – патология желудочно-кишечного тракта. Ну, различные атрезии там, пищевода, прямой кишки и так далее. Так вот, очень важная информация. На сегодняшний день операционные для операции новорожденных детей разворачиваются в новых центрах, в родильных домах, в перинатальных центрах. Или эти дети переводятся в срочном порядке в областную детскую больницу, где есть хирургический центр. Или, видя эту патологию, эту маму направляем в центр мать и дитя, который находится при Назарбаев университете, и там этих мам разрешаем и тут же их оперируем. Вот таких операций в год у нас проходит порядка 2000. И эффект положительный порядка где-то 80-85%. Очень важный момент, значит, по поручению главы государства, Министерство здравоохранения разрабатывает сейчас проект строительства новых 13 перинатальных центров современных, где будут современные не только родильные дома, но они родильные палаты, но и операционные для лечения и операций новорожденных с использованием эндоскопической техники. Теперь следующая очень важная информация. Смотрите. Очень тяжелая патология – это врожденная патология сердца. Как правило, это дети, раньше это был уже приговор, они не выживали, или если выживали, они практически были инвалидами, там нельзя было спортом заниматься, бегать и так далее. Это была очень грустная патология, и государство в некоторых случаях тратило большие деньги, чтобы отправить на границу. Так вот, на сегодняшний день кардиохирургия детей в Казахстане развита очень хорошо. Таких операций мы делаем 1500–2000 в год. С положительным эффектом где-то тоже 80-85%.
Причем очень важный момент, 75% из этих операций делаются новорожденным. И еще одна информация. Из стран Центральной Азии только Казахстан может себе позволить оперировать врожденную патологию сердца у новорожденных. Потому что это дорого, это технологически очень сложно и нужно иметь очень серьезных пациентов. Далее. Далее, по поручению главы государства усилено раннее выявление заболеваний среди детского населения и сельских жителей. То есть массовые скрининги пойдем. То есть я про новорожденных и про матерей рассказал все. Для детей расширен пакет обязательного профилактического осмотра. Это позволяет углубить профилактический осмотр у детей и в наиболее важном периоде. Профосмотры идут первый блок в первый год жизни, далее идет в детском садике 3 года, в школе и подростковом возрасте. Мы двинули школьную медицину. На сегодняшний день функционирует порядка 6,5 тысяч медицинских пунктов в школе, где работает 7 тысяч школьных медсестер. И с этого года мы запустили врачей, которые контролируют эту работу. Что мы, как правило, при профосмотре школьников выявляем? Выявляем 3 основные патологии. Это патология органов зрения, психоневрологические заболевания и нарушения осанки. Далее, для взрослого населения скрининг включает выявление ранее артериальной гипертензии и ишемической болезни сердца. Они в основном приводят к основной смерти и инвалидизации. Это патология сердца и патология сосудов. Далее, сахарный диабет. Я хочу сказать, что на сегодняшний день по сахарному диабету у нас стоит на учете порядка 400 человек. И каждый день мы в среднем берем на учет порядка 140 человек с сахарным диабетом. Вот смотрите, очень хороший пример. Сахарный диабет. В нашей сегодняшней жизни он встречается очень часто. Если на ранней стадии, при контроле сахара, который человек может не осуществлять, найти толерантность к сахару или сахарный диабет поставить на ранней стадии, мы можем назначить лечение через бесплатную выписку лекарств, которые будут рассказывать чуть раньше, и препараты этот применять, диету применять, пройти школу сахарного диабета, то этот пациент, как правило, будет жить долго, и инвалидизации может подвергнуться или поздно, или никогда. Но если сахарный диабет мы получаем в запущенном виде, то, смотрите, он, как правило, ведет к сосудопатии и к ампутациям. Так вот, при сахарном диабете в Казахстане в год делается порядка 16 тысяч ампутаций. Там конечностей, пальцев и так далее. Далее. Значит, кроме этого идет еще профосмотр на глаукому и на онкопатологию. Онкопатология, как вы знаете, занимает 2-е место по причине смертности у нас. Скрининг идет рак шейки и матки, рак молочной железы и колоректальный рак. Эффект очень хороший. Например, рак молочной железы при скрининге 70% женщин мы ставим диагноз в 1-й и 2-й стадии. Что это значит? 1-я и 2-я стадия, это значит, человек получит качественное своеобразное лечение, своевременное лечение, и прогноз его жизни будет очень хороший и долгий. Для сельского населения дополнительно к существующим скринингам расширен перечень раннего выявления заболеваний. Да. Я понимаю, вы очень увлечены своей работой, любите свою работу, но еще 1 минута и, пожалуйста, Хорошо. делайте резюме, что Хорошо. нужно делать, какие есть Хорошо. предложения по законодательному обеспечению. Хорошо. Скрининг красно, делаем на всех направлениях, деньги на это дело выделено почти 9 миллиардов. Дальше, по лекарственному обеспечению, это очень важно. Смотрите, лекарственное обеспечение мы по АЛО выделяем по 126 заболеваниям, по 400, это 400 лекарств, и из наших 19 миллионов населения лекарства получает 3,5 миллиона наших жителей. В этом году, в следующий год мы планируем выделить лекарства амбулаторным более чем на 220 миллионов. По реабилитации, это тоже очень хороший материал. Смотрите, у нас на сегодняшний день 637 организаций оказывают реабилитацию, из них частные 257. Теперь, очень важный момент. Реабилитация пошла с внедрением УСМС, и мы выделили, рост произошел на реабилитацию в 13 раз. Если в 2019 году это было 6 миллиардов, на следующий год уже у нас заложено 78 миллиардов на реабилитацию. Из них 25 миллиардов – это на детей. За прошлый год мы реабилитировали детей более 80 человек. Теперь очень важный блок. С 2020 года совместно с фондом Казахстан-Камкалы и поддержкой Самрук-Казана были реализованы 15 центров реабилитации, современные, очень хорошие. И очень важный момент. Мы начали открывать функциональные центры раннего вмешательства. Это когда реабилитация идет, вот то, что вы говорите про детей, с 0 до 3 лет. То есть родился ребенок с патологией в перинатальном центре в роддоме, его сразу можно начать реабилитацию, пока его еще не выписали. Вот. Ну и вот в рамках помощи избежания инвалидизации по онкологии я хочу сказать, что Министерство здравоохранения
по поручению президента в течение года разработала комплексный план по развитию онкологии. В феврале месяце министр докладывал его на правительстве. На следующей неделе будет утверждаться он на правительстве. Деньги, которые планируются под эту программу, они составляют порядка 460 миллиардов тенге. И мы надеемся, что качество оказания медицинской помощи онкологическим больным в нашей стране улучшится, и количество инвалидов в нашей стране уменьшится. Ну, еще очень важный момент – это борьба с табаком, с вейпами. Я хочу сказать, что Министерство здравоохранения поддерживает инициативу запрещения вейпов, потому что на самом деле это очень страшная угроза. И с вейпами появилась новая болезнь, она называется по типу попкорнового легкого, понимаете. Там идет воспаление не просто бронхов, которое идет при курении, там идет воспаление интерстициальной ткани. А часть вейпов содержит масло из легкого не эвакуируется, оно остается. Это очень опасный продукт широкого применения. И если депутаты поддержат эту инициативу, то будет это очень хорошо, и мы в дальнейшем избежим большой инвалидизации населения. У меня все. Спасибо за внимание. Спасибо, Вячеслав Юрьевич. Действительно, есть хороший прогресс, об этом тоже должны говорить. Ну и проблемы тоже очевидны у нас. Их еще немало. Есть над чем работать. Құрметті әріптестер, жаңа біз айтып жатырмыз ғой, жалпы мынау кадр дайындау, тиісті мамандарды дайындау мәселелері өте бір маңызды сұрақтың бірі. Сондықтан осы мәселелер бойынша Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің әлеуметтік мәдени даму бойынша проректоры Ләззат Төлегенқызы Нұрқатова сөз сөйлейді. Жалпы осы мамандар дайындау проблемалар қандай ұсыныстарыңыз бар? Нақты бір ұсыныстарыңызды айтсаңыз. Сөз өзіңізде. Құрметті Асхат Қанатұлы, құрметті отырысқа қатысушылар, әлеуметтік жұмыс саласындағы кадрлардың негізгі функциялары, адамдардың әлеуетін арттыру, күнделікті өміріндегі қиындықтарды жеңуге көмектесу, мүгедектігі бар жандарға және әлеуметтік оқшауланған топтарға қатысты кемсітушілік пен зорлық-зомбылықтың алдын алу және оларға жауап беру болып табылады. Бүгінгі таңда 1000 тұрғынға 1,6 әлеуметтік қызметкер келеді біздің елімізде. Басқа елдермен салыстырғанда орта есеппен 1000 тұрғынға 4-тен 7-ге дейін әлеуметтік қызметкер келеді. Әлеуметтік қызметкерлер жоғары жұмыс жүктемесін сақтайды, ал жоғары оқу орындарындағы кәсіби дайындық олардың практикалық қызметтегі міндеттері мен функцияларына әрдайым сәйкес келе бермейді. Оларға басқа стратегиялық маңызды еңбек кадрларымен салыстырғанда, мысалы денсаулық сақтау немесе білім беру саласы аса көп көңіл бөлінбейді. Зерттеу нәтижелері бойынша әлеуметтік салада жұмыс істейтін мамандардың тек 6% әлеуметтік қызметкер мамандары, 30% басқа мамандық иелері, ал қалған әлеуметтік қызметкерлер мен әлеуметтік қызмет көрсету мамандары сабақтас немесе басқа саланың жұмысшылары. Екінші слайдта ұлттық біліктік шеңберіне сәйкес әлеуметтік қызметкерлердің 8 кәсіби деңгейі бар. Сонымен қатар әлеуметтік жұмыс функцияларын орындайтын мамандар, денсаулық сақтау, білім беру жүйесі, пенитенциарлық жүйе, ішкі істер, жұмыспен қамту, жастар ұйымдары және басқаларында ұсынылған. Атаулықты арттыру үшін өмірлік қиын жағдайда әлеуметтік қызмет көрсетуді анықтау моделіне көшу маңызды. Оны бірінші докладчик Светлана Қабыкенқызы айтып кетті. Сол үшін жергілікті деңгейде әлеуметтік жұмыстың тиімділігімен барлық деңгейдегі қызметкерлердің интеграцияланған қызметіне арналған құралдар әзірленді. Әлеуметтік қызмет көрсету жүйесін одан әрі жаңғырту әлеуметтік қызмет көрсетудің барлық деңгейлерінде, стационарда, жартылай стационарда, уақытша болу ұйымдарында, үйде күтім жасауда әрбір адамның өмірлік қиын жағдайдағы қажеттіліктерін ескере отырып, әлеуметтік жұмыстың жаңа сапасын болжайды. Келесі слайд. Әлеуметтік жұмыс психология саласындағы және әлеуметтік қызметтер саласындағы еңбек кадрлары үшін ортақ маңызы бар басқа да салалардағы біліктілік дәрежесін оқу бағдарламаларын қайта қарау қажет.
Бәлкім осы мақсатты іске асыру үшін әлеуметтік қызметкерлерді уақытша негізде қысқартылған бағдарламаға бойынша қайта даярлау қажет. Сондай-ақ және даярлау құралдары мен білім беру гранттар бар кластерлік жоғары орындар 2030 жылға дейін өңірлердегі жұмысшылардың 30-50% даярлау қажет. Грузия тәжірибесі бойынша. Келесі слайдта әлеуметтік зерттеулердің деректері. По данным социологических исследований, уровень доверия к персоналу в сфере социальных услуг низок. Кроме того, наблюдается дискриминирующее отношение и поведение со стороны руководства и смежного персонала в регионах. Основная трудность, о которой сталкиваются социальные работники, это нехватка знаний и навыков для качественной работы, 20%. И следствие растет иждивенчество семей, не желающие принимать профессиональные функции социальных работников, это 17,1%. Низкая мотивация семьи самостоятельно выйти из ТЖС, из трудной жизненной ситуации, 14,8%. Әлемде әлеуметтік жұмыс саласындағы жаңа жұмыс орындарына қажеттілік өсуде. Мысалы, жаңа кадрларға қажеттілік 2026 жылға дейін ақш-та 75 мың, Канадада 30 мың, Австралияда 4 мың әлеуметтік қызметкерлерді құрайды. Для реализации 7-летней программы президента, а именно социальной политики, социального блока, по нашим расчетам, еще будет потребность порядка 20 тысяч кадров именно социальных работников. Елімізде әлеуметтік жұмыс білім беру бағдарламасы бойынша бакалавр мамандарын даярлау 93 жылдан, магистрлерді даярлау 2002 жылдан жүзеге асырылып келеді. Қазіргі таңда тек 16 жоғары орында 3 деңгейдегі әлеуметтік жұмыс білім беру бағдарламасы бойынша мамандар даярлайды. Ақпарат бар. На сегодняшний день у нас 16 вузов в Казахстане имеют лицензию по социальной работе. Из них только 7 университетов, 7 вузов выпускают, взяли набор. И за последние 4 года 852 бакалавра было выпущено в целом и 83 магистра. То есть у нас есть педагогические вузы, медицинские вузы, а именно специалистов, которые адресно должны работать по новой модели, реализовать новую программу социального кодекса, то специалистов, получается, всего 7 университетов готовит. 6-шы слайд. Ұлттық жұмыспен қамту классификаторының 2018 жылғы ақпаратына сәйкес 41 кәсіби маман және 9 әлеуметтік жұмысты ұйымдастыру және жүргізу қызметкері бар. Сондай-ақ жастармен жұмыс жөніндегі және отбасы орталығының қызметкерлері. Мұндай қызмет жақсы төзімділік мен моральдық тұрақтылықты талап етеді. Өйткені бұл органдардың жұмысы өмірлік қиын жағдайға түскен әртүрлі отбасылармен, заңмен қақтығысқан, зорлық-зомбылыққа ұшыраған азаматтармен байланысты. Келесі слайд. Қызметкерлерді ынталандыру, мерзімнен бұрын күйзелістің алдын алу үшін қызметкерлердің жалақысын жетілдіру және мамандардың кәсіби қызметінің нәтижелілік көрсеткіштерінің жүйесін әзірлеу қажет. Яғни әлеуметтік қызметкерлердің кәсіби құзыретінің игеру деңгейіне және лауазымдық міндеттерді орындау сапасына байланысты сараланған еңбекақы енгізу. Материалдық емес мотивация ретінде жұмыс берушінің есебінен оқыту мүмкіндігін беру, үздіксіз мансаптық және кәсіби өсуді қамтамасыз ету, қолайлы ұйымдастырушылық мәдениетті жұмыс орындарының қауіпсіздігі мен ыңғайлылығын қолдау қажет. Әлеуметтік қамсыздандыру органы бұрынғы сабес мамандары лауазымдарының атауына өзгерістер енгізу қажет. Мәселен, супервайзер, кейс-менеджер тағы басқа. Әлеуметтік кодекстің тиісті бөлімінің пысықтау қажет. Қосымша ұсыныс біз дайындадық, бізде бар. Бүгін жиналыстан кейін сізге беруге рұқсат берсеңіз. Қорыта келе, әлеуметтік қызметкерлердің біліктілігін арттырудың кәсіби жүйесінің енгізу қажеттілігін айтқым келеді. Сараптамалық бағалаулардың деректері бойынша білім беру бағдарламалары оқыту қажеттіліктері ескерусіз жасалған, практикалық қызметке нашар бағдарланған, бірыңғай сертификатталмаған.
әлеуметтік қызметкерлерді аттестаттау кезінде этикалық нормаларға, кәсіптік жарамдылыққа, кәсібилікке, цифрмен жұмыс істеу дағдыларына, өмірлік қиын жағдайда тап болған адамдардың әртүрлі топтарымен жұмыс істеуге коммуникативтік дағдыларына сүйену қажет. Назарларыңызға рахмет. Жақсы, рахмет. Бүгін шын мәнінде де әлеуметтік қызметкерлер немен айналыспайды десеңізші. Жаңада біз бір орталыққа барып көрдік қой. Әлеуметтік қызметкерлер жаңағы тиісті азаматтардың үйлеріне барып, жаңағы кейбірлері полын жуып беру керек, кейбірлері тамағын алып келіп беру керек. Жалпы бұны біз міндетті түрде бөлуіміз керек. Мүмкін олардың ассистенттері бір жаңағындай айтқан жұмыстарды істеу керек шығар. Ал әлеуметтік қызметкерлер олар бір адамның жалпы оңалту мәселесімен айналысу керек шығар. Өйткені егер олар жоғары білім алып шығып, бір сондайды деңгей болатын болса, сондай деңгейде болатын болса, онда әрине де оларды жаңағындай үйді тазалау, әлде жаңа мен айтқандай тамақ әкелу сияқты жұмыстармен ғана жұмыстарын көру ол дұрыс емес. Жаңа сіз айтқандай тиісті кәсіби стандарт дайындау керек, және де министрлік осы мәселені ажырату керек. Енді қазір бізде магының басқа деген әртүрлі нелер бар, қосымшалары бар ғой. Тамақ әкелуге керек болатын болса, сол қосымша арқылы әкелуге болады. Енді клининг жасайтын болса, оны клинингтік компаниялар бар мүмкін. Сол әлеуметтік қызметкерді жаңағындай бір қара жұмысқа салып қою мәселесін шын мәнінде жаңа дұрыс айтып отырсыз, ол мәселені де талқылап бір тиісті мәмілеге келу керек шығар. Жарайды, құрметті әріптестер, енді бізде соңғы сөз сөйлейтін қоғамдық қордың төрағасы, осы мәселемен бірнеше жыл бойы айналысып жүрген азамат Кравченко Татьяна Ивановна. Татьяна Ивановна, пожалуйста, четко свои предложения, проблемы и ваше видение. Добрый день всем участникам данного совещания. Я очень рада, что у нас в Караганде побывала такая делегация, увидела своими глазами ту работу, которая делается в нашей области, в области социальной защиты. Я представляю неправительственный сектор, и, как вы все знаете, неправительственный сектор сейчас очень важен для работы с социально уязвимыми слоями населения, конкретно людям и детям с инвалидностью. Нашей организации в этом году 25 лет. И я могу точно сказать, что, к сожалению, прослушав все цифры, прослушав все, что говорится в государственном секторе, людей с ограниченными возможностями, с инвалидностью, детей с инвалидностью становится все больше и больше. Мы говорим только о тех детях, которые имеют уже статус ребенка с инвалидностью. Но сколько их еще без статуса, но они идут к этой черте, к этому статусу, их еще больше. И такие дети, вернее, такие родители с такими детками непосредственно в первую очередь обращаются в медицинские учреждения, ставя им диагноз, и потом идут к нам, в неправительственный сектор. А вы все прекрасно знаете, что в неправительственном секторе в основном работают люди, которые столкнулись с этой проблемой. И знают эту проблему не понаслышке, знают эту проблему не с источников книг, журналов, статей, СМИ, а знают в своей повседневной жизни. Потому что они все 24 часа, все 365 дней в году, они соприкасаются с этим ребенком. Так вот, что я хочу сказать. Здорово, что в 2009 году вышел закон о государственном, о специальных социальных услугах, и есть закон о государственном социальном заказе. Да, это хорошо. Да, это очень важно, потому что те моменты, которые не доходят руки, как мы говорим, у государства, их в помощь государственным структурам идут неправительственные организации. И вот именно в области социальной защиты этот закон о социальном государственном заказе дал толчок, что эту работу взяли на себя неправительственные организации. Если говорить о нашей организации, у меня работают люди, которые уже по 20 лет в социальной службе, и помогают этой категории детей и людей старше 18 лет.
Мы прошли этот путь вместе с социальной защитой. Мы знаем, как формировался, как разрабатывались нормативно-правовые акты. Мы знаем, как происходило и, вернее, шли к демонополизации системы социальной защиты. Мы знаем, как расширялась социальная доступность. Но остаются очень много моментов, которых нужно нам решать вместе с вами. Первое – это принцип того, как люди идут в социальную защиту. Мы пока у нас заявительный способ, да? Если пришел родитель, либо человек с инвалидностью в социальную защиту, либо в систему образования, то да, мы говорим, вот ему нужна помощь. А если он не пришел, он остается без помощи. Он остается один на один со своей проблемой. Дальше. В Карагандинской области, как и в Казахстане, в настоящее время большая часть организаций, оказывающих социальное обслуживание, находится в крупных городах. Мы все это знаем. А вот в районных центрах, в сельской местности, там воспользуются только услугами на дому. Но поверьте, на дому не идет социализация у этих людей. Идет только такая вот помощь и поддержка. Если этот человек пожилой, это там, помочь по дому, принести уголь, да, в сельской местности, там, помыть окна. А дальше что? А если это ребенок? Понимаете, социальный работник, он не может один человек выполнить все 8 специальных социальных услуг. Как бы вы ни хотели. Он в одном лице не может быть и дефектологом, и психологом, и юристом, и педагогом, и культурно-массовым работником. Ну, не может быть. Поэтому вот нужно, я обращаюсь к нашим депутатам Мажилиса парламента, все-таки, если когда говорят неправительственные организации, что нужно менять что-то в законодательной базе, не тяните, пожалуйста, обсуждайте с нами. И принимайте решения побыстрее, чтобы это было на пользу людям, детям. Потому что, ну, сами знаете, сроки подписания документов, нормативно-правовых актов, они иногда затягиваются. В силу каких-то причин, возможно, но мы ждем эти перемены. Мы ждут это родители детей с инвалидностью, ждут люди с инвалидностью. И поэтому очень вас просим, я от лица всего неправительственного сектора прошу вас, принимайте, вот особенно комитет социальный, который за социальную работу говорит. Я теперь уже вижу Асхат Канатович. Асхат Канатович, Кудайберген Бексултанович, к вам, пожалуйста, слышите нас, услышьте нас и помогайте нам. Дальше. Это тарифная система. Вот смотрите, государственный социальный заказ делает бюджетную заявку, администратор программ, на текущий год. Специальные социальные услуги, как правило, у нас сейчас затягиваются конкурсные процедуры, и это оказание этих услуг начинается, ну, самое лучшее, это март месяц. Январь-февраль дети и люди с инвалидностью остаются без этих социальных услуг, потому что идут конкурсные процедуры. Я не говорю о нашей организации. Почему? Потому что мы не заканчиваем эти услуги. Даже если мы отработали год по государственному социальному заказу, мы с января месяца продолжаем работу из других источников, из других средств, но они приходят к нам и дальше работают, мы с ними работаем. А, как правило, государственный социальный заказ выполняют организации, возможно, которые выиграли, они только организовались. Вот, договорные условия конкурсные прошли, подписали договор с апреля месяца, закончился декабрь месяц, 31 декабря, и до свидания своей целевой группе. И только потом, если вдруг эта организация выиграет, она начнет эту работу. Это очень большая проблема. Ну, вообще государственного социального заказа, его участие в жизни наших организаций. Дальше. Тарифная ставка. Смотрите, ну, я на примере приведу нашей области.
Если бюджетное финансирование идет на год, когда закладывается, да, и оно рассчитывается на год. Но если выигрывается конкурс той или иной организации с марта месяца, то вот эти 2 месяца, или 3, смотря в какого числа, они убираются из этой суммы финансирования. И деньги, которые выделены на государственный социальный заказ, уменьшаются. Вот это тоже нужно как-то, наверное, совместно с неправительственными организациями подумать, как это делать. Это неправильно, потому что либо нужно конкурсы проводить, чтобы начиналась работа с января месяца, да? Ну пусть даже не 1 января, пусть это будет 15-20 января, но она уже должна начинаться работа с нашими людьми с инвалидностью. Теперь само финансирование. Мы так радовались, когда сказали, что 3-годичные проекты. Это нам была такая возможность неправительственным организациям, тех, которые выигрывают эти конкурсы, что вести эту работу все 3 года без остановки. Но, к сожалению, сейчас мы сталкиваемся с тем, что бюджет-то закладывается на все 3 года, а каждый год какое-то изменение идет в нормативно-правовых документах. Вот давайте возьмем на примере нашей Караганды специальные социальные услуги в условиях полустационара для людей старше 18 лет. Заложили деньги стоимостью 1780 тенге. Это было в прошлом году. В этом году увеличивается минимальная заработная плата. На следующий год она еще повышается, минимальная заработная плата. А финансирование этого государственного социального заказа остается в той же сумме. И говорят, мы не можем добавлять этих финансовых средств, потому что он 3-годичный проект. Да, я понимаю, он 3-годичный проект. Но в этом 3-годичном проекте работают люди. И они ждут также, как и все нормальные люди, повышения заработной платы, да? Что будет как-то возможность им больше зарабатывать. А у нас получается, что больше 70 тысяч люди не могут получить, потому что он заложен такой финансовый год. Татьяна Ивановна, я по регламенту вынужден напомнить, пожалуйста. Да, и последнее, хорошо, спасибо. И последнее я хочу сказать по домам малой вместимости. Когда-то мы с Тамарой Касымовной обсуждали много-много моментов, эти дома малой вместимости. Это очень хорошие проекты были бы для людей. Они не были бы такими большими, как у нас психоневрологические дома, да? Ну, сейчас они называются центры социальных услуг. Но с чем столкнулись в этом году? Да? Нет стандартов для этого дома малой вместимости. И они пошли поработать по стандартам специальных социальных услуг. Выделены деньги, и пошли они работать. С одной стороны, это хорошо, да, что на выделены деньги. Но с другой стороны, они сейчас, я не знаю, сколько областей, может быть, мне подскажут в Мажилисе парламента, сколько сейчас у нас. Но у нас есть в Караганде, который работает на это. Вот. К сожалению, есть вопросы, есть замечания. Хорошо, вот. хорошо. Вот. Татьяна И последнее, я что хочу сказать, что мы, НПОшники, как мы говорим себя, да, мы хотим быть услышанными по всем позициям. Мы хотим, чтобы вы слышали нас, потому что мы непосредственно соприкасаемся с теми людьми, которые ждут помощи и от нас, и от вас, и от всего правительства республики в целом. Спасибо, что этот вопрос подняли, что вы приехали к нам, что вы увидели организации, которые работают с такими категориями людей, что вы хотите нам помочь, и я уверена, вы нам поможете. Спасибо. Хорошо, спасибо большое, Татьяна Ивановна. Здесь, вы же видите, присутствует и участвует и министр, очень много планов у Светланы Кабыкеновны, поэтому вот те вопросы, которые вы поднимали, как раз относятся к ее прямой компетенции. Я знаю, что по этим вопросам мы уже беседовали, есть видение, и я думаю, что в ближайшее время вопросы, которые были вами подняты,
они, безусловно, будут решены. Вот вообще тема, которую сегодня мы подняли, для кого-то кажется такой достаточно узкой, но она абсолютно не узкая. Она касается порядка 1 миллиона наших граждан. То есть та реформа, трансформация, о которой мы говорим, это коснется порядка 1 миллиона граждан Казахстана. И каких еще граждан? Тех самых, которые наиболее подвержены, скажем так, социальным проблемам, которые нуждаются в помощи. Это и лица с ограниченными возможностями, с особыми потребностями. И вот как раз Мажилис парламента готовит законопроект для того, чтобы вот те предложения, те вопросы, которые сегодня поднимались, чтобы они на законодательном уровне и далее уже на уровне исполнительной власти были решены. Құрметті әріптестер, барлық баяндамашыларды біз тыңдадық. Жақсы ұсыныстар, жақсы біраз мәселелер көтерілді. Сондықтан енді құрметті депутаттар, өздеріңіздің сұрақтарыңыз, ұсыныстарыңыз болса, микрофонды қосып, депутаттар сөз алуға болады. Жанарбек Садықанұлы. Рахмет, құрметті Асхат Қанатұлы, құрметті Ермағанбет Қабдолұлы, Светлана Қабыкенқызы, құрметті әріптестер. Комитет төрағасының бастамасымен Мәжілістің әлеуметтік мәдени даму комитетінің Қарағанды өңірінде көшпелі отырысы өте жемісті, келелі мәселелердің біразын бетін ашқан үлкен мәмілелі жиын болып жатыр деп есептеймін. Мемлекет басшысы инклюзивті ортаның проблемаларын бірден бір назарға алған тегін емес. Біз осы бүгін комитет мүшелері 3 топқа бөлініп, Қарағанды облысындағы бірнеше аудан қалаларға бөлініп, түске дейін біраз мәселелерді қарап шықтық. Көптеген жұмыстар атқарылып жатыр, сонымен қатар проблемалар да жоқ емес. Жалпы мына дағдарыс және мүшкіл жағдайлардағы азаматтардың мәселесі тек қана Қарағанды облысындағы проблема бүкіл Қазақстанға ортақ деп айтуға болады. Осы Қарағандыда бүгін түске дейін біз көрген жанымыз ауырды. Небір тағдырларды көрдік. Небір жанға бататын, арқан аяздай қаритын жағдайлар да бар. Соларды күтіп баптап жатқан, соларға қызмет етіп жатқан қызметкерлердің де жанын түсінген келеді. Солардың проблемасында бірінші кезекте бағана Асхат Қанатұлы айтты, жалақы мәселесі. Осы жалақы мәселесінде біз тиісті мемлекеттік орган, жергілікті атқарушы билік, заң шығарушы орган жан-жақтан біз қолдап, соған тікелей көмек жасауымыз керек. Содан кейін мына әлеуметтік қызмет көрсететін персоналдардың жап-жас біздің қарапайым қазақтың қыз балалары, жігіттер, жастар жұмыс істеп жатыр. Жаңағы мүгедек жандардың салмағы 80-90 келі азаматтар өте қиын, орнынан қозғау қиын. Соны апарып жуындыру, шайындыруға қатысты бізде тиісті құрылғылармен қамтамасыз етілмеген. Соны көрген кезде ол апта түгел айлап жуынбайды деп айтуға болады мүгедек азаматтар. Осыған енді шетелдік тәжірибелер бар, тиісті деңгейде уәкілетті орган бар, жергілікті атқарушы билік бар. Соған қолдап біз тиісті техникалық жаңағы құрылғыны әперіп көмектесуіміз керек. Ең болмаса әр мекемеге бірден екіден алып берсе кезектесіп тасуға. Өйткені жуындыратын жер мен бөлменің арасын көрдік, өте қиын жағдайлар. Содан кейін мына дарын дейтін азамат басқаратын әлеуметтік нысанға бардық. Көптеген жұмыстар істеп жатыр, дарынның істеп жатқан жұмысы көңіл той алдырады. Сонымен қатар дарынның ұсыныстары да бар. Бірден бір ұсынысы мына мүгедек жандарды киім кешектермен қамтамасыз ету ережесімен мемлекеттік орган қайта қарау керек деп есептеймін. Ұсыныс берем. Өткен себебі дүниеде енді өз аяғымен жүре алмайтын азаматтарға да біз мемлекеттік бюджеттен аяқ киім алып беретін көрінеміз. Енді ол қажет емес нәрсе, ол тек қана бұл Қарағанды облысы емес, демек бүкіл республика бойынша солай жүзеге асып жатыр. Содан кейін киім кешек пар-пардан бір пар, екі пар, үш парлап алып беретін киім кешек ол киілмей дүниеден өткен кезде сол киілмеген күйі өртейміз деп отыр. Бұның барлығы біздің қазынаға қосымша салмақ қой. Осы нәрсені мұқият қаперіңізге алсаңыз деймін. Ал енді сонымен қатар жаңағы мүгедектерге берілетін жәрдемақының 70%-30% мөлшеріне ара-жігін ашып, сол әлеуметтік нысанды басқаратын азаматтар ұсыныс беріп жатыр. Соны 100% әлеуметтік өзіміздің подведомственный мекемеге қарай берсе деген, бұл енді қаншалықты заңға сәйкес келеді, бірақ осындай да ұсыныс беріп жатқан жағдайлар бар. Ең әуелі жаңағы жағдайда қиын азаматтармен, ерекше азаматтармен жұмыс істеп жатқан персоналдарды біз жалақылық жақтан
қолдауымыз керек, сосын жаңағы техникалық құрылғыны алып беруіміз керек деп есептеймін. Осыны беремін. Рахмет. Көп рахмет Жанарбек Садықханұлы, өте маңызды мәселе. Келесі сөз кезегі депутат Зайытов Ринат Рифқатұлы. Рахмет, құрметті Асхат Қанатұлы, құрметті Ермағанбет Қабдоллаұлы, Светлана Қабыкенқызы, әріптестер, барлықтарыңызды осындай маңызды жиында көргеніме шынымен қуаныштымын. Жаңа ғана Жанарбек Садықханұлы айтып өткендей, біз бүгін Қарағандының біраз нысандарын араладық, біраз тағдырлармен таныстық. Менің айтпағым енді көбіңіз қазірде айтасыздар, ол жалақы мәселесін, ғимарат мәселесін бағана өздеріңізбен де талқыладық. Назгүл қызымен біз бірге жүріп, соның барлығын араладық. Менің айтқым келмегі басқа. Біз осы мүгедектігі бар адамдарды оқшаулағымыз келе ма, қашатын сияқтымыз солардан. Біз қабылдағымыз келмейді оларды. Біз нашақорларды да қабылдаймыз, сотталып келген адамдарды да қабылдаймыз, бірақ мүгедектігі бар адамдарды қабылдағымыз келмейтін сияқты. Оның маңыздылығын жаңа менің әріптесім Таңсәуле Қабдыманапұлы бір сөзінде астын сызып айтып кетті. Олардың 62% жұмысқа қабілетті деді. Бұл үлкен ақпарат. Сонан кейін, енді сіздерге түсінікті болу үшін айтайын, бір қоғамдық орында мүгедектігі бар баласын қыдыртып жүрген ата-ананың баласы мынандай ойын автоматтары сияқты ойнайтын, бар ғой бүйтіп балалар ойнайтын жерлер. Сонда кіресің ба дегенде, онда инвалид балаларды кіргізбейді деп жауап берген кезде, ата-ана қандай сезімде болатын көп адам түсіне алмайды. Ол өте ауыр нәрсе. Менің ұсынысым, біз оларды бірінші кезекте қоғамға сіңіріп, қоғамды олардың қабылдасеңіздер,